профсоюздың председателі Жақия деген ағамыз болды. Одан кейінгі Бақыт деген партком секретар. Одан кейінгі жаңағы Бекетаев Әліпбек директорымыз. Совхоздың директоры. Ал мынау екі кісі, мынау Жәнен деген ауыл совет. Ортада отыр. Қана Құланбаев Жәнен деген ағамыз. Шеттегі. Шеттегі бұл сөздерге, сол совхозға платина салып, соның бөгетін соғатын Жезқазғаннан келген инженер. Инженер. Әкемнің аты Нәби, шешемнің аты Үміт. Үміт. На екі кішкентай. Екі кішкентай, біреуі Қанат, біреуі Қаныш. А әкем қойған. Қаныш деп па? Қаныш Сәтбаевтай болсын деп па, екі жылда. Мынау сол жаңағы үйіміз, кілеміміз осы сол кезде қолдан тіккен өзім. Ініңіз болады деп. Мынау сіңілім, кіші сіңілім. Бұны Ұрымкүл. Иә. Шешем басқа баласы жоқ кісіге берді. Бұл да басқа тәрбиеледі. Мынау Давид бірінші хатшы, жаңағы Лотовтан кейінгі болған кісі. Бірінші тұрған. Иә, бірінші тұрған. Сол жақтағы. Иә. Содан кейін ортада тұрған Досанов Сабыржан Ачкарин, райисполкомның председателі. Мынау мынау ар жағында тұрған. Иә, орыстың жағында тұрған райисполком председателі. Мынау Сатан Сықақов деген жаңарқаның соц керей бірінші біздің облысымыздың керей болған шопан, өмір бақи шопан болған кісі. Керемет беделді. Содан кейін болса да мынау сол көмекшілері ғой енді, орыстан деген. Мынау Қамза Бижанов облысполком председателі, ана кісіге орын тағып подарка беріп жатыр ғой. Қамза. Қамза Бижанұлы. Бижанұлы. Жұмабеков фамилиясы. Жұмабеков. Облысполком председателі. Облысполком председателі. Осы Жезқазған бойынша бәлен жоқ тұрды. Осы кісі көп қолдау жасады маған. Туған ағамдай болды. Мынау ардагерлер сол совхоздың маңдайалдылары ғой. Бәріміз түскен. Қамар Сұлу, Қыз Жібек. Мынау Қыз Жібектің несін ойнайтындар Алматыға келіп қойып орын алып келді. Біздің ауылдың жастары бұлар. Үлкендік ішілер. Сондай жақсы болды. Бәлен жыл осы тарық біткенше болып келді, әлі де бар. Көркемөнерпаздар. Көркемөнерпаздар. Сол Амангелді. Амангелді. Сақ ұжымының, иә, сақ ұжымы. Қыздары да. Бұның ішінде келінім мен інім де бар мен. Бәрін қалдырмайды ғой. Мынау мен конференция. Сіз де қатысасыз ба едіңіз? Қатыстыңыз ба? Мен арасында келіп қатысып кеттім, бірақ қолым тимейді ғой. Көрдім. Қатысып жүресің басында. Аха, қатысып. Профсоюзды да басқардым ғой. Салысып өткен дейін. Совхоз профсоюз. Профсоюз басқа. Мынау сөйлеп тұрсыз? Бұл пленумда сөйлеп тұр. Аудандық қой? Аудандық. Мынау Мейрам Абақанов тұр. Сол ауданның басшылары ғой отырған. Пленумда. Бұл кісі де аяулы. Бұл қай жылдар болады? Бұл жаңа көтерілген сол 76. 70-тің ол жақ бірақ. Иә. Жаңа қарапайыммын ғой. Телевидениенің ішінде түсірді. Москвадан келген мамет. Москвадан келген бетте осылардың бәрі жазушы, тілші, ана балалар. Мына менің Нәдиля деген жеңгем. Жеңгеңіз. Ағайдың, Марқа ағайдың әйелі. Мына мен сол үйден алып кетіп сол жерде түсірдім. Мына балалары осы апасындай болсын деп бұлар да балаларын алып кетіп түсіріп сөйтті. Мынау үлкен апам жаңағы Күлбипа Алматыдағы. Мынау күйеуі. Мынау ортаншы апам жаңағы Ризабек қой. Ризабек қайсысы? Мінекей Ризабек. Мынау отырған ғой. Ризабек сізге жақын бола ма? Бұл менің мынау кіші ағайдың қызы ғой мынау. Қыздың арқылы танысып жатыр. Мынау қызылордалық жездем Әскербек. Күйеу бала болған екен ғой сіздерге. Иә. Ризабек. Үлкен менен. Бұлар үлкен екеуі де. Жездем. Жезде болады ма? Иә. Қазақта істеді, білемін. Партшкол бітіріп, бұл бітіргенде мен келіп түстім. 79-да бұл бітіріп, сразу ЦК-ға кетті. Мен келіп оқуға түстім. Іздеп тауып алып, бұрын танысқан жоқпыз осы. Барып неміз. Бұл Павлодарлық, мен Жезқазғандық.
Болатбек. Болатбек, Болатбек ініңіз ба? Қарқаралыда. Қарқаралыда оқыды. Завет техникум бар. Техникумды бітіріп, 4 жыл оқып бітірді. Сол мамандықпен кетті өзі. 73 жыл депті. Аяғында ма? Иә. Сол 73-те түске бітіруге айналғандағы кез ғой бұл. Ерте барып, мен 66-да бітірдім, 67-ші жылы, 68-ші жылы апарып түсірдім, сонда енді 4 жыл ғой. Иә, иә, дұрыс. Солай болу керек. Мынау Сочиде 69-шы жыл рейсада түстіңіз. Сонда аяқ қолымнан қиналып, облыс обкомнан барып путевка сұрап алдым ғой, Қарағанды.